Жүрек аускультациясы. Жүректі міндетті түрде тыңдайтын 5 тыңдау нүктесі бар. Бірінші тыңдау нүктесі ол митральды қақпақшаны тыңдау нүктесі. Ол үшін алдымен біз жүрек ұшы түрткісін пальпация арқылы анықтап аламыз. Бұл бірінші тыңдау нүктесі 5-ші қабырға аралық сол жақ бұғана орта сызығынан 1-1,5 см ішке орналасады. Митральды қақпақшаны тыңдау нүктесі. Бұл бірінші тыңдау нүктесі. Бұл жерде екінші тонға қарағанда бірінші тон басым естіледі. Келесі екінші тыңдау нүктесі төстің оң жақ қыры екінші қабырға аралықта қолқа қақпақшасын тыңдау нүктесі. Бұл екінші тыңдау нүктесі. Бұл жерде бірінші тонға қарағанда екінші тон басым естіледі. Үшінші тыңдау нүктесі төстің сол жақ қыры екінші қабырға аралықта өкпе артериясының қақпақшасын тыңдау нүктесі. Ол үшінші тыңдау нүктесі. Бұл жерде де бірінші тонға қарағанда екінші тон басым естіледі. Төртінші тыңдау нүктесі төс сүйектің семсер тәрізді өсіндісінің негізінен тыңдаймыз. Ол үш жармалы қақпақшаны тыңдау нүктесі. Бұл жерде екінші тонға қарағанда бірінші тон басым естіледі. Келесі бесінші тыңдау нүктесі төстің сол жақ қыры үшінші қабырға аралық. Бұл қолқа қақпақшасын қосымша тыңдау нүктесі, Боткин-Эрба нүктесі. Бұл жерде екі тон бірдей естіледі. Қорытынды жүрек тондары